Батыс Қазақстанда ұсақ малды отармен айдап кететін ұрылар ұсталды. Екі күдікті шаруа қожалығының 71 бас қойын қырастырмақ болғанда қолға түскен. Мынау ұрыларды құрықтау операциясы. Арнайы жасақ 30 жастағы екі тұрғынды қамауға алды. Олар кәсіпкердің малын ұрлады деген күдікке ілініп отыр. Бұған дейін Жаңақала ауданының тұрғыны 71 бас ұсақ малдың қолды болғаны жайында шағым түсірген. Дереу іздеуге кіріскен полицейлер көп ұзамай қарақшыларды тұтқындады. Олар отар қойды сатып үлгермепті. Сондықтан жоғалған төрт түлік қожайынға толық қайтарылды. Ал күдіктілер тергеліп жатыр. Екі қатысушыда Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 28-ші бабы бойынша Орал қаласының полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазіргі уақытта облыс аумағында жасалған дәлелдемелік базаны жинақтау және олардың мал ұрлығының ашылмаған фактілеріне қатыстылығын тексеру бойынша шаралар жүргізіліп жоспарлануда.